он төрт бүтін оннан жеті триллион теңгені құрап екі мың жиырма бірінші жылмен салыстырғанда бір бүтін оннан алты триллион теңгеге өскен бұл жайында бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры хабарлады міндетті жарналар есебінен жиналған қаржы қаңтар айында он төрт бүтін оннан екі триллион теңгеге жетсе кәсіптік жарналар төрт жүз қырық бес бүтін оннан төрт миллиард теңге болды ең үлкен өсім ерікті жарналарға тиесілі ол 2022 жылдың қорытындысы бойынша 3,6 миллиард теңгеге жеткен мамандардың айтуынша жинақтардың өсіміне инвестициялық табыс түріндегі кірістер әсер еткен бұл сома 914 миллиард теңгеден астам бір жыл ішінде салымшылардың шоттарына жарна түрінде 1,7 триллион теңге қаражат түсті ал тұрғын үй жайын жақсартуға және емделуге арналған бір жолғы зейнетақы төлемдері 918 миллиард теңге жалпы қаңтардағы жағдай бойынша елдегі тақы шоттарының саны 12,1 миллион бірлікке жеткен